Құрметті көрермендер, Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің 18-22 қаңтар аралығында атқарған жұмысымен таныс болыңыздар. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі басшылығының қатысуымен энергетика министрлігінде жемқорлықтың алдын алу және қоғамдық бақылауды күшейту мәселелеріне арналған кеңес өтті. Энергетика министрі Нұрлан Ноғаев бірқатар бизнес-процестердің оңтайландырылғандығын, жер қойнауын пайдалану құқығын беру мәселесінің онлайн-форматқа көшілгенін, салалық комиссия құрамының күшейтіліп, тәуелсіз сарапшылар құрамының кеңейтілгенін атап өтті. Агенттік төрағасы Алик Шпекбаев энергетика саласының қызметкерлеріне жүктелген жоғары жауапкершілікке назар аударып, ведомствоны қызмет алушыларға қолайлы жағдай жасауға және сервистік қызмет көрсету үлгісіне көшуге шақырды. Агенттік алаңында адалдық алаңы жобалық кеңсесінің 2020 жылы қызметінің қорытындылары талқыланды. Кеңес жұмысына вице-министрлер мен жобаны іске асыруға жауапты әкімдердің орынбасарлары, орталық мемлекеттік органдардың аумақтық бөлімшелерінің басшылары, әдеп жөніндегі уәкілдер және қоғам өкілдері қатысты. Кеңесте республикалық жобалық кеңсенің жетекшісі Төлеген Байғұлов жобаны іске асырудың оң нәтижелерін атап айтқанда, мемлекеттік аппараттың ашықтығы мен айқындығын қамтамасыз ету мақсатында 317 әкімдіктің сервистік жұмыс моделіне көшіріліп, облыстық маңызы бар қалалар мен аудандардың 100% қамтамасыз етілгенін атап өтті. Сондай-ақ, бұл адалдық алаңының өңірлік жетекшілері облыс қала аудан әкімдерінің штаттан тыс кеңесшілері болып тағайындалды. Өңірлерде жобаны іске асырудың оң нәтижелерін ескере отырып, Сыбайлас жемқорлыққа қарсы ведомство басшысы Алик Шпекбаев вице-министрлерді орталық мемлекеттік органдарда тиісті жұмысты жандандыруға шақырды. Агенттік алаңында Антикор Лайф жобасының аясында қазақстандықтардың Сыбайлас жемқорлық тәжірибесі туралы Transparency Қазақстан қоғамдық қорының атқарушы директоры Ольга Шиямен онлайн сұхбат өтті. Антикор Ньюс жобасының аясында Антикор орталығында агенттіктің 2020 жылғы ақпараттық жұмысындағы ашықтық қағидатын іске асыру және агенттіктің жедел тергеу қызметінің нәтижелері туралы агенттіктің жауапты қызметкерлерінің қатысуымен онлайн брифингтер өтті. Сондай-ақ, өңірлердегі антикор орталықтарында агенттіктің барлық аумақтық департаменттері басшыларының қатысуымен 2020 жылғы жұмыс қорытындылары туралы брифингтер өтті. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимылды күшейту жөніндегі жаңа заңнамалық шараларды түсіндіру мақсатында агенттіктің барлық аумақтық департаменттері еңбек ұжымында кездесулер мен түрлі кешенді шаралар өткізді. Агенттік тарапынан бұл бағыттағы ақпараттық түсіндіру жұмыстары жалғасатын болады. Осы аптада Павлодар облысының әкімі Әбілқайыр Сқақовтың, Шымкент қаласының әкімі Мұрат Әйтеновтің, Алматы қаласы әкімінің орынбасары Ержан Бабақұмаровтың төрағалығымен Сыбайлас жемқорлық мәселелері бойынша комиссияның отырыстары мен Алматы адалдық алаңының қызметіне арналған кеңес өтті. Агенттіктің аумақтық департамент басшылары мен әкім орынбасарлары қоғам белсенділерінің қатысуымен өткен отырыста Сыбайлас жемқорлыққа қарсы саясатты іске асыру нәтижелері мен алдағы мақсат-міндеттер талқыланды. Агенттіктің тегін құқықтық көмек беретін адал көмек жобасының аясында аумақтық антикор орталықтарында 219 тікелей эфир өткізіліп, 16 түсіндіру ролик жарияланды, 6 кездесу ұйымдастырылды. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің бастамасымен Шәкәрім өсиеті адалдық айнасы тақырыбында кезекті онлайн адалдық сағат өтті. Дала ойшылы атанған Шәкәрім Құдайбердіұлы жастарға білімдіден ғибрат алуға және ақылмен ойлап іс қылуға үндеген. Онлайн дәрісте жастар ақынның адами құндылықтар туралы философиялық ойларымен танысты. Бейнесабақ республикалық және өңірлік телеарналардан көрсетіліп, сондай-ақ агенттіктің YouTube арнасында және әлеуметтік желілерінде жарияланды. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметпен аяқталған істер бойынша 2020 жылы 1000-нан астам адам сотталды. Оның ішінде 334-і пара алған үшін, 256-сы пара берген үшін, 146-сы алаяқтығы үшін, 98-і ұрлығы үшін, 120-сы лауазымдық өкілеттіктерін теріс пайдаланған үшін, 26-сы парақорлыққа делдал болған үшін және тағы басқалар сотталды. Бас бостандығынан айыруға 269, бас бостандығын шектеуге 142, еселік айыппұлдарға 575 адам, қалғандары шартты мерзімге немесе кейінге қалдырумен сотталды. Олардың кейбіріне тоқталсақ, 2020 жылы 7 желтоқсанда Нұр Сұлтан қаласы Байқоңыр ауданының 2-ші сотының үкімімен оңтүстік өңірлік инвестициялық орталығының басқарма төрағасы Сарыбаев жалпы сомасы 6 миллион теңге болатын пара алған үшін кінәлі деп танылып, 7 жылға бас бостандығынан айырылды. Сондай-ақ, тиісті соттардың үкімдерімен Баянауыл ауданының бұрынғы әкімі Қайыргелдинов 3 жыл 6 ай мерзімге бас бостандығын шектеуге, Шығыс Қазақстанда индустриялық даму және өнеркәсіптік қауіпсіздік департаментінің бұрынғы басшысы Альзақов 3 жылға бас бостандығынан айыруға сотталса, Нұр Сұлтан қаласының құрылыс басқармасының бөлім басшысы Наурызбаев мемлекеттік қызметте лауазым атқару құқығынан өмір бойына айырыла отырып, оған 42 миллион теңге көлемінде айыппұл салынды. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметпен Жамбыл облысында 2 миллион теңге сомасындағы параны лауазымды тұлғаларға беруге айдап салу және алаяқтық күдігі, Батыс Қазақстанда жалпы сомасы 7 миллион 800 мың теңге пара алу күдігі бойынша, Ақмола облысында санитариялық салада пара алу күдігі бойынша мемлекеттік орган басшыларына қатысты қылмыстығы сотқа жолданды. Осы аптада танымал режиссер Қазақфильм киностудиясының президенті Ақан Сатаевтың агенттіктің Алматы қаласы бойынша департаментімен бірлесіп түсірген парақорлар туралы әлеуметтік ролик жарияланды. Жануарлар әлемінде бағдарламасының стилінде түсірілген ролик әп-сәтте әлеуметтік желілер мен интернет ресурстарға таралып, халықтың жоғары бағасына ие болды. Телефонға түсірілген роликтің бюджеті небары 50 мың теңге болса, бір тәулікте роликтің қаралымы 3 миллионды құрады. Құрметті көрермендер, сіздер агенттіктің және оның аумақтық департаменттерінің 18-22 қаңтар аралығында атқарған жұмысымен таныс болдыңыздар.
Арнайы жаңалықтар топтамасы экранда көрсетілген агенттіктің ресми сайтында және әлеуметтік желілерінде жарияланатын болады. Назарларыңызға рахмет. Жағымды жаңалықтармен жүздесейік.